Ауыр қылмыстарға қатысты жазаны қатаңдату, бұқарамен диалог орнату. Президент жолдауында жүктеген бұл міндеттер бүгін облыстық прокуратурада өткен жиында сөз болды. Қадағалаушы орган қызметкерлерінен бөлек оған қоғам белсенділері, депутаттар мен атқарушы билік өкілдері қатысты. Отырыс барысын Саят Ермек тарқатады. Стратегиялық құжатта Қасым Жомарт Тоқаев азаматтардың құқықтары мен қауіпсіздігін қамтамасыз етуге жіті тоқталды. Осы орайда прокуратураға жүктелген міндет жауапты. Мемлекет басшысы заңнаманы ізгілендіруге шамадан тыс мән беріп қойдық деді. Сондықтан жыныстық зорлық-зомбылық, педофилия, есірткі тарату, адам саудасы және әйелдерге қатысты тұрмыстық зорлық сынды ауыр қылмыстарға, әсіресе балаларға қатысты қылмыстарға қолданылатын жазаны қатаңдату керектігін қадап айтқан болатын. Мұндай заң бұзушылықтар бойынша жағдай мәз емес. Сондықтан жазаны қатаңдату ең дұрыс шешім. Осындай ауыр қылмыс жасағандарға қатысты сот үкімі толықтай орындалып, олардың түрмеден мерзімнен бұрын шығу мүмкіндігі болмауы тиіс. Сонда ғана жазадан құтылып кетуді болдырмау принципі қалыптасады. Бірақ заң қаншалықты өзгеру, жауапкершілік қаншалықты қатайтылады, әзірге белгісіз. Бұл бағытта шаруа атқарылып жатыр. Тағы бір маңызды тапсырма халықпен кері байланыс орнату. Оның прокуратураға да тікелей қатысы бар. Жыл басталғалы жергілікті қадағалау органының өкілдері екі мәрте ауқымды заң керуені акциясын өткізіп, 600 жерлесімізге құқықтық көмек көрсетіпті. Енді мұндай шаралардың саны арта түспек. Нағыз ашықтық деген мәселе осы жерден басталады. Жалпы бір карта жасап, осы мәселе бойынша толыққанды картаны көріп, яғни саяси әлеуметтік жағдайды көріп отырып, сол арқылы өзіміздің жұмысымызды арғарта жүзеге асыратын болатынбыз. Әсем Рахметова прокуратура жергілікті Нұр Отанмен де тығыз жұмыс жасауы керек дейді. Құқық қорғаушылар бас партияның өңірлік филиалы апта сайын өткізетін қоғамдық қабылдауларға да қатысуы тиіс. Өйткені жұртшылық тарапынан сауал көп. Қысқасы жиында жолдаудың әрбір тарауы жіті талқыланды. Әсіресе еңбек заңнамасын сақтауға ерекше көңіл бөлінді. Жұмысшыларға қатысты жасалған заң бұзушылықтар енді прокурорлардың жіті бақылауында болмақ. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұққанов, муниципалдық телеарна.